Ассаламу алейкум, көпшілік. Бүгін бізге бірталай қаңтардан зардап шеккен. Оның ішінде туыстары, жолдасы, немесе жақындары қайтыс болған адамдардың уәкілдері келіп отыр. Бүгін қазір менің қасымда отырған Смағұлова Айнаш. Бұл кісінің жолдасы Мұсабек Марат сол қанды қаңтарда қайтыс болған. Осы қанды қаңтарда қанша адам қырылды, қанша адам қыршын кетті, жазықсыз кетті. Бірақ та оларға ешкім жазықсыз деп жатқан жоқ, қайта сол қайтыс болған адамдарды террорист, немесе қылмыскер деп көрсетіп барынша ішкі істері бар мен жерде сатылған кейбір адвокаттар бар, және прокурорлар бар. Осы өздерінің бастарына қайғы түсіп, не істерін білмей даң болып отырған отбасыларды одан арман алдап, одан арман басын қатырып, қазіріне шаршатып, кейбіреу сол осы кісілердің, туыстары қайтыс болған кісілердің WhatsApp топтарына кіріп алып, бұларды сансаққа бөліп әдейі. Жиналып митингіге шығам десе бармаңдар деп, жиналып Астанаға барамыз десе Астанаға барғызбай, солардың барлығы міне осы күнге дейін, міне 6 ай бойы осы туыстары қайтыс болған немесе туыстары түрмеде алданған кісілерді алдап келе жатқан топтар. Жеке адамдардың барлығында бүгін міне маскасы шешіліп жатыр, барлығын біліп жатыр. Яғни олардың барлығы біздің КМБ-нің жоспары бойынша осы туыстары қайтыс болған отбасыларды әдейі осы ақымақ қылып уақытты созу, сол арқылы қанды қаңтарды ақырын-ақырын ұмыттырып жылы жауып қоя салу мақсаты болып отыр. Әдетте бізге келіп отырған бүгінгі күні отбасылар сол адамдардың өздерін осы күнге дейін алдап келгеніне көзі жетіп келіп отырғандар. Кім Айнаш өзің? Айтшы, қандай жағдай болды? Біз 5-ші қаңтар күні оның алдында 4-ті митинг болды деп айтып жатқан естіген жоқпыз. Ол 4-ті митинг болғанын мен балаларым кешкісін ғана айтты. Бірдеңке митинг болып жатыр деді. Неткен жоқпыз да, не берген жоқ, енді митинг бола береді ғой, Алматыда ол митинг деген. Деп ішімнен өзім сөйтіп неттім да, көп неткен жоқпын, мән берген жоқпын да. 5 күні енді барлық жұмысқа барамыз, жолдасым жұмысқа барады, күндіз бәрі дұрыс, кешкі сағат. Кім болып істейсің сонда? Менің жолдасым жасы 60-та, өзі мамандығы мұғалім болған деп айтамын, өзі Каспи бітірген, историко-филологический факультет бітірген, бірақ беріде мұғалім болып істемеймін деп айтты. Істемеймін дегені ол айтты, мен балаларға өтірік айта алмаймын деді, халыққа өтірігімді айтқым келмейді деді. Содан мен өзім одан да анау дворник болып тыныш қана жүрем деді. Өтірік айтқанша қарапайым жұмыс істеді. Қарапайым жұмыс істеді. Мұғалімдық жұмысын істеп жүретін. Оның бәрін тастады. Содан жаңа дворник жұмысын таңертең енді барады ғой дворник деген адамдар. Ол кісі мына жерде домашний кухняның қасын сыпырады, сол жерін сыпырып, и сосын басқа табысқа кетеді. Ол өзі сөйтетін, сыпырып кетеді де басқа жаққа кетеді. Қолынан бәрі келетін адам, умелые руки деп. Ресторандарға барады, кафеларға барады, ондай-мындай жөндейді, бірдеңкен перетащить етті десе перетащить етті, айтады ғой өзі жұмыстар. Сондай жұмыстарды істеп. Айтып біреуге тәуелді емес, адал кәсіп берді. Иә, өзі еңбегімен ұрламай, қақпай, соқпай, өзі еңбегімен алып келеді ақшасын. Мен осындай өзім істеген еңбегімнің ақшасын жеп, тама балаларыма беремін деп сөйтіп жүрген кісі ол. Ешқашан да ешкімнен де адамнан ұрлап, наоборот, ол осы қайтыс болатын алдында андай YouTube-тың ішінен андай бір не табады, объявление, бір бала инвалид деп, соған ақшасын жібереді, жаңа бір күн істеген еңбегінің ақшасын жібереді. Сөйтіп сол күні 5 күні сөйтіп кеткен. Сағат 4-ке таман мен звондағанда бәрі дұрыс болған. Ол даже оны мынандай митинг болып жатқан дегенді даже аузынан да шыққан да жоқ, ондай вообще болған да жоқ. Соған уақытқа дейін мен де білген жоқпын ел атысып жатқан, потому что еще интернет жұмыс істеген жоқ қой, содан да біз білмедік. Сол сағат 5-терге таман уже біз звондаймыз, трубка алмайды.
Қызым звондайды, мен сізге қанша звонок жасаймыз, вообще жоқ. Мен ойлаймын, может быть, бір жерде жұмыс жасап жатып, естімей жатыр ма ана телефонды. Енді адам жұмыс істегенде естімей ма. Неше түрлі сондай ойлар келді, бірақ ойда жоқ, адамды атып кеткен деген ойда вообще жоқ нәрсе ғой ол. Сөйтіп звондағанда бір телефонды бір қыз алады, жаңа медсестра БСМП-нан айтады, оны біз білмейміз қой БСМП-дан, бір қыз алады, айтады, вот ваш это, он находится БСМП деді, адресін айтты, утром приходите, вещи заберите. Қалай ол вещи, и телефонды қоя қал. Ойлады, қалай ол вещи заберите деген не айтты, может, бірдіңке болып қалды ма деп, соға дейін әлі ойламаймызды, сондай болып жатқан. Қызымыз екеуміз тезірек киіндікті, шықтық жолға. Сөйтіп БСМП-ға жеттік. Жана БСМП-ға бара жатқанда, мына Жетісуский Мамет Макатаева көшесінде біз көрдік бірнеше машинелерді. Олар номерларсыз жүр, әлгі машинелер. И беттерінде маскалар бар. Мен ойладым, бұл не деген қазір жастар қызық екен. Номерларын шешіп тастырып жүре береді екен, ұяттары жоқ, не заңға нетпейді екен. Неге бұлар полиция ұстамайды екен деп қойдым. Сосын әр қарай бара жатырмыз, уже БСМП-ға келдік. БСМП-ға бара жатқанда жаңа уже Гоголь көшеге түстік. Гоголь көшемен жүрсе қандай Монами деген магазиндердің бәрін тонап жатырды. Мында бір машиналар тұр, сол жаңа машинаның ішіне коробка заттарды салып жатыр, бәрін сындырып жатыр, сылдырлатып, тарсылдатып. 5 күні ме, 6 күні? 5 күні. Вот сағат 10-дарда біз звондадық, сол 10-дан кейін жаңағы біз кеттік қой БСМП-ға. Сол жолда келе жатқанда осындайлардың бәрін көрдік. Сіз қайда тұрушы едіңіз? Біз Тұзды басталда тұрамыз. Талғар ауданында. Жол бойы сол жаңа нелер? Иә, ол жақта тыныш, біз түкте көрген жоқпыз келе жатқанда. Такси ұстап келе жаттық, ондай түкте жоқ. Енді мына жаңа Жетісуский Макатаеваға келгенде уже жаңағы машиналарды мен байқадым уже. Өзім ойладым енді, бұл не деген қызық, полиция жоқ, мыналар неге ұстамайды екен деп. Сосын когда уже Гоголь көшеге түскенде, жаңа Монами деген магазин есімде бар, әйтеуір жаңа бір ряд, бәрі мынандай стеклянный магазиндер, сол жерде уже көрдік біз. Мен қызыма айттым, мынау не деген масқара, не болып жатыр дедім. Ол да екеуміз таңғалдық, не болып жатыр деп. Сосын ойбай енді тезірек жаңа неге жетіп алайық, больницаға жеттік, больницаға кіріп айттық, осылай десек, бір бақытта кісілерді кіргізіп жатыр да больницада, жаңағындай қандар ағып жатқан адамдардың бәрін. Мен уже кішкене ойлана бастадым, что то уже не болып кетті бұл дедім. Сосын жаңа медсестралардан сұрадық, осындай кісі бар ма деп фамилиясын айттым. Жоқ, біз көрген жоқпыз деді, ана кісі суретін көрсетсеңіз, может быть, біз танитын шығармыз дедік. Сосын ана кісі білмеймін, ана реанимация жақты қарайды деді, ол жақтың бәрін қарады, жоқ деді. Онда или олар біліп тұрды ма уже ол кісі қайтыс болып кеткен. Сіз моргқа барыңыз деді. Сосын біз моргқа жолдан өттік та моргқа бардық. Моргтың есігі жабық қой, жаңағындай мынандай бір ашылады екен, соған бір кісі жаңағы моргта істейтін кісі. Мен только суретке түсіріп көрсете аламын деді. Суретке түсіріп алып келемін жаңағы адамдарды. Сіз соның ішіне қараңыз, сіз жолдасыңыз бола ма, ішінде жоқ па деп. Жаңағы қараңғыда суретке түсіріп алып келеді, жаңағы қараңғының дала қараңғы іші тұман. Қараймыз, біздің папа ма, жоқ, мама папа емес бұл біздің деді. Көп сурет па? Көп сурет әкелді ма? Иә, барлық трубтардың бәрін әкеп берді ғой, енді біз каждый трубты бүйтіп ашып қараймыз ғой. Жоқ, біздің папа емес деп бір жағынан қуанып та кеттім, ол емес екен деп қайта жүгірдік жаңағы больницаға жолдан. Қайта барып, қайта көрсет, айттық, қараңызшы, может, бір жерде палатада шығар дедім. Ана қыз кәрісі өзі, қазір мен есіме түсірсем, өзім ойлап тұрмын, олар уже білді ғой, ол кісі қайтыс болған. Жоқ, деді анау. Сосын сөйтіп, үш рет айналдық біз. Моргқа жібереді, моргты тағы жоқ. Олар, видимо, жібергендері, мен ойлаймын, ана уже трупты бітіп, тасып жатты ғой.
Сонда ана ойлаған ғой, уже апарып қойған шығар ана жаққа деп. Сөйтіп бізді 3 рет жіберді. 3 рет айнала сөйтіп. 3-ші рет барғанда туман болса да, мынау Космонавтов көшесі бар. Сол Космонавтов көшесінде анда Яндекс такси взрывать етеді. Білмеймін, оқ тиеді ана содан жанат. Ойше қатты есім шықты. Сосын бір 5 адамдай Бес адамдай туман ғой еще көрінбейді. Мен көріп қалдым алыстан келе жатыр. Қолдарында автоматтары бар. Өзі құрда жайдан жай ата береді олар. Олай. Сіздің көзіңізше жарылды ма машина? Машина жарылды. Біз еще одан кейін қазір айтам оны тағы көрдік. Сосын біз мен қараймын анау келе жатыр. Ну енді 5 адам ба білмеймін, келе жатыр бізге қарай. Мен қызыма айттым. Тасташ жүрсін, кет, қашайық тезірек, қазір бізді атады дедім. Екеміз қаштық, қаққа қашатынымызды білмейміз. Жана больницаға жүгірдік. Больницаның есігін іліп қойып тұр жоқ, сосын біз тарсылдаттық. Бір кісі ашты бізге. Ашты, қайтадан анан жауап, біз тығылдық больницаның ішінде. Сонда қатты қорқты екен сонда. Қызым айтты, мама, давай екінші этажға дейін бар. Қалай күсі жүрген, қалай біз далаға шығамыз, сен шығамаймыз, қазір бізді аналар өлтіреді. Сөйтіп, тағылып жұрдық қой. Сосын ана қыз айтты, тәте, мына жерде бір комната бар, сөзі жүрге барыңызшы, сөзі жүрде көп киімдер бар. Сол киімнің арасында киімін тапсаңыз. Бұл кісі жоқ онда деді. Қайтыс болып кетті, атып тастаған деді. Сіз тапсаңыз киімін деді. Жана бір үлкен комната, бір 40 квадрат ба сондай. Сол жерге кірсем, деген киім деген. Бәрі қан. Жана жерді мен іздей бастадым киімді. Бұл киімдердің бәрін бүйтіп. Бір нені бітіп қарап, бір вақты ойладым, жоқ табылмайтын шығарсың, тірі деп жүрі кішімде. Бірақты курткасын таптым. Курткасы деген енді қан, көтер алмайды адам анау. Қанына деген ағыл жаты бұлай. Өзім анандай балоневый пальтом болған, қан болды бітіп ойладым, оны кім, оны кім ес шығар деп, тағы ашып. Соны құрткасы болды. Кроссовкасын бәрін көрдім. Шкеймі. Пакеттерге сала берген ба, даже үлгірмеген о кісілер жазу, үлгірмей жатты жазу. Сосын жаңағы жерде мен отырғанша көп адамдар да кебі жатты. Көп адамдар да кебі жатты. Бәрі ұжы. Қан-қан бәр. Қайсы болған күнде ме? Ол жоқ, оларды шықайсыз бәр. Сөйтіп, қайта моргқа бардық қой біз. Моргты енді осы ретте ана кісі тексеріп, тағы да уже апарған ғой жаңа несін, уже точно папамыз бізбен дедік. Содан сол күні түнде берген жоқ, сағат 12-де. Біз әтір үйге әрең қайттық, жолда жаңағы көрдік тағы масқараны. Калдаякова Гоголяда напротив ана өріз Бербанктың алдында бір мәшинені тарс ете түсіп аттылды. Ертен күні біз уже 6 күні тәртен сағат 8-де морқа бара жатқанда жана мәшинені мен көрдім. Скелет. Содан жана жолда келе жатқанда енді бәрі төңкеріп жатыр. Жана атыс болып жатыр. Соның өзінде біз жүріп бара жаттық. Құдам апарды. Сосын жаңа Космонавтов советский ма жаңа көшеге уже жақындағанда атып жатты. Только атқанда былай емес, атып жатқан. Үсті жақтан атыс келді. Андай. Оқтар үсті жақтан түсіп жатты, тарсылдап бітіп, тыш-тыш-тыш-тыш бітіп. Сонда олар ана төбеде отырды ма білмеймін. Әтір біз сосын кейін бұрылдық та морктың қасына бардық. Сосын кейін енді
суық қой күн. Ортың қасында тұрдық, көп адамдар жиналды жына, бәрі бармыз. Сол атысып жатса да біз сөз жүрде тұрдық, не істейміз енді, қайқа барамыз. Сөзім балам айтым ба, қайтадан қарап кеш, апознайне жаса. Может, біз түнде шатасып қалдық ба енді, сол қарау ұрып қой. Сол баламды жіберді, жаңа морқа балам айтты, я папам деп. Сосын енді, оны сөйтіп айттық, бәрін енді неттік қой. Енді жаңа алайын десек, тұрыпты, бермейді, айтты. Полиция тауып келіндер, сосын кейін біз сіздерге береміз деді. Мен айттым, қайдағы полицияны айтасыздыр? Түнімен біз осы жерде жүрміз, мен. Түнімен жүрдік. Бір полиция жоқ, бір правоохранительный орган жоқ. Жоқ, вообще жоқ, үкімет жоқ, үкімет жоқ. Қайта мінекей, жаңағы не, докторлар, солар оказывается адам болыпты ғой, олар көмегін берді адамдарға. Вот. Жаңағы мен көрдім енді видеодан, мен жолдасымды реанимацияға кіргізіпті видеодан. Реанимацияда енді қараған ғой уже осы. Мойнына тиген сквозная пуля уже ничего не спасет. А если бы он дандай пистолет пен атса, возможно, можно было спасти деп айтады да. Вот, осы жерде қазір полиция ешқандай түк не істемеген, олар вообще жоқ, ешкімді қорғаған жоқ. А қайта медицинаға рахмет, олар қарап деді, ішіне кіргізді енді жақсы неге, реанимацияға көмегін көрсетті. Оларға енді рахмет. Бірақ міне енді үкіметке мен айтатын. Енді қазір тергеу жүріп жатыр. 6 ай болды. Тергеудің 6 айдың арасында әлімгіде таппайды. Кім атты? Кім приказ берді? Осы адамдарды ату. Безоружные людей. Как можно стрелять? Я не могу понять. О, предупреждение істеуге болады ғой, аяқтан атсын, плен қалсын дей ма, немістер плен қалады ма, террорист болса. Не дейді әлгі? Гитлердің уақытында солай істеді ғой енді. Мынау енді біздікілер енді Гитлерден асып кетті міне. Гитлерден асып кетті біздікі қазір. Сөз жоқ айтатын бұлай. Вот мына жеріміз күйеді, жанады. Алтай тергеу жүріп жатып, барсан сол неде тұрады. Изгумация жаса деді, изгумациясын жасадық. Қашан жасады изгумация? 13 күннен кейін изгумация жасаймыз деді, жасады. Біз бірінші сендік енді бұл үкіметке. Изгумация жаса деді, жасайық, бұларға қате нетпейік, жасатып алайық, ертең күн табады ғой, бұл оңбағандар қайсысы атқан деп. Біз жаңа сеніп жатырмыз ғой, расында да бір террористтер нападать етті ма деп. Тем более мен өз көзіммен көрдім, қара маска киіп алған адамдар. Автоматтармен жүрді. Мен расында өзімді ойладым, енді біздің қалаға бізге нападение жасады ма сондай. Енді қазір көзім ашылғасын, міне қазір енді уже осы күнге жеттік, міне 6 айға дейін. Мен енді көз қағып көріп отырмын өзім енді 6 айда. Террорист келген жоқ қой ешқандай бізге. Бізге ешқандай террорист келген жоқ қой, білдіңіз. Жоқ, енді соны айтып отырмын, міне 6 ай міне өтті. Ешқандай террористті мен көріп отырған жоқпын. Ешқандай террорист жоқ. Наоборот, енді қазір көріп отырмын ке, сау адамдарды, ондайға вообще қатынаспаған адамдардың бәріне террорист деп статья беріп отыр, одан қалған СИЗО-ға отырғызып жатыр. Енді білмеймін, әділдік жоқ. Енді қазір мен ойлайтын, мен президенттен сұрайтын Тоқаевтан, вот біз қалдық, еңіреп, қалып қалдық, міне жылап, еңіреп, ойлаған ойларымыз болатын. Жолдасым, аз болса да өз еңбегімен әкелетін тиіні болатын. Қазір содан да қалдық қой міне, жоқ. Асырайтын адамым жоқ, мен жолдасым. Міне нанға деп әкеп келетін тиініміз де жоқ қой қазір. Я, мен жұмыс істеймін, бірақ енді біздің немереміз бар, ойлаған ойымыз бар, бітіретін жұмыстарымыз болатын үй жағынан. Соның бәрінен қалып отырмыз қой. Вот соған кім енді қазір кінәлі, кім? Соған енді бізге жауабын бере ма біреу? 6 ай өтті, ешқайсы жауабын бермей тұр ғой енді. Сіздерге не деп жатыр енді жаңа? Түкте де жоқ пока. Тергеуші не дейді? Тергеуші бір бардық елдің бәріне, кіммен телефонмен сөйлесті, сол адамдар шақырған. Менің жолдасымда өте де көп те емес, былай қатынасатын адамы.
Ол даже сол күндерде звондаса да, олар жаңа жылмен құттықтап, қал жағдайды сұраған адамдар ғой. Ол жаңағы адамдарды шақырады, олардың мазаларын кетіріп, не сөйледіңдер, не айттыңдер. Он немесін шақырады, телефонда бәрі тұр, соны чо прослушка не делать, что ли? Елдің мазасын алып, сөйтіп жүргенде жаңа бір бала барады, онда біздің күйеу баламыз. Қайтып келе жатқанда нервін шеттетеді де, барып аварияға түседі. Сол дұрыс па енді, елдің нервыларын құртып. Олар енді маған звондап бүйтіп айтады, тәте осы бізді шақырып еді, осылай енді. Осындай жағдай болды енді. Енді маған да оншалықты не емес. Ұят болды адамдардан. Сондай мені тергеу жаңағы. Сосын жаңағы эксгумация деді, эксгумациясын істеді, пулясы жоқ. Ол айтты енді артынан атқан, слева зашла, права вышла деді ма, сондай жазылуында тұр. Енді оны айтты, одан немен табырдың кесін айтты. Болды, басқа түкте жоқ. Бір видеоны көрсетті, ол видео енді мен анығын білмеймін. Бір төрт адам жына көтеріп келе жатыр. Мен жолдасын дейді, төрт адам. Читпен бейтіп жауыл. Төрт жағынан ұстап. Мына жерінде несі, водолазкасы шығып тұрды. Кішкене андай оранжевый. Өз сондай водолазкада болған, бірақ оны мен білмеймін анығын. Может быть, тоже сондай адам болған шығар, сондай киімде. Енді это же не беті көрінбейді, түк көрінбейді. Это не исключает же это, ну, что это точно, он 100%. Мен білмеймін ғой. Вот соны көрсетті. Енді кеше барсам, мен айтады, сіздің жолдасыңыз резиденция жақта болған, сосын кейін ол кісіні атқан, ол жақта жүруге болмайтын. Ол резиденцияның ішіне кіргенде жоқ қой. Даже если ол жерге кірсе де, ол предупредительно атпаймын, аяғына атпаймын, неге мойнына келіп атады. Вот түсінбейтін сұрақтар осы. Статья қойды ма неге? Статьяны 99 деп қойды, убийство деп. Бірақ білмеймін мен сол. Убийство дейді, мен потерпевшімін. Енді кеше сол барғанда сөйтіп айтып отыр. Қазір мен де айтқаным, олар қазір оны мінекей енді айтып отыр. Если это стрелял военный, это не будет наказание. Не. Военныйға можно стрелять ету деп айтып жатыр, да? Жаңа ол не үшін, ол 5 жыл ғой ол та. Сол, мен де айтам, мен кеше солар ДВД-да спорлап қоймады ғой, қасыны бір-бірін жақтап жатыр, да? Мен айтам, 5-і күні Тоқаев айтқан жоқ стрелять на поражение деп. Неге олар 5-і күні солай атады едін? Ол енді маған бейтіп тұр, ол резиденцияның қасында өтіп бара жатты. Енді ол өтіп бара жатса немене, өтуге болмайтын ба резиденцияның қасында? Соны түсінбеймін. Ол тұтқындап алды, болмаса ұстады. Иә. Отырысып қой. Қолында ештеңе қару жоқ. Штраф жазғыз, өтпе резиденцияның қасынан деген. Тротуар да қоймау керек ол жерге онда. Жүрмеңдер деп айту керек. Не болмаса батарея танкіні қойып қой, адам өте алмайтын дағы. Соны. Өздері бәрін тастап кетеді, посттардың бәрі. Сосын мен айтатын, осы қараңыз, қазір деген, если, например, сол күні халықтың бәрі шықты, площадьтің бәрінде жиналды, сонда Сагентаев қайда? Әкім, бақандай әкім, оны адам тыңдайтын еді, халық тыңдайтын еді осы. Ол сөйлеп адамдарға айтса, халық бұндайға бармайтын еді енді. Бұндай атыс болмайтын еді. Ішкене адамдарды тыңдап, адамдар не сұрап жатыр, не жетіспей жатыр. Осы менің халығым ғой, менім жерім ғой, елім ғой, мен осы жеткізейінші осы халықтарымды. Не сұрап жатыр, осылардың тілектерін орындайыншы деп. Жоқ, біреу шықпады, біреу. Одан шықпағаны полициясы жоқ. Полиция сол күні тоқтатса келіп, бұндайға ешқайсы шырамайтын еді. Енді отырмыз, көз жасымызды күнінде ағызамыз, жылаймыз, бізге ешкім тыңдамайды. Бізге не то, что тыңдамайды, бізге ешкім даже андай не әкімі, не поселковый әкім, не тал, не это, областной әкім, не вообще біреу бізге көңіл айтқан жоқ. Сонда біз немене, бұл үкіметтің адамы емеспіз ба? Онда біз адамы емес болсақ, бұл үкіметтің, если мы не подлежим гражданству, пусть бізге шақырып айтсын, вот сендер болмайсыңдар осы үкіметтің гражданины. Вот. Онда біз ешкімнен күттіп отырмаймыз. Білмеймін, енді әр жақ күнімізді қалай жансақтайтынымызды білмей отырмын мен. Сонда құн төлемейміз деп отыр ғой, иә? Сол ғой енді, соған апарайын деп отыр ғой бәрі. Сот болады, болмайды деп айтқан жоқ па?
кеше сұрадым мен ана кісіден, сот бола ма, қалай болады десем, оны прокуратура решать етеді деп. Тергеуші кім сізде? Медетбеков деген, Бақытжан. Оны прокуратура решать етеді деп айтты. Мен өзім ертең прокуратурамен хабарласам тағы да понедельник, бұл мазалы. Бақытжан, ә? Да, Бақытжан. Прокуратураға шақырған, соланың да видеосын көрсетті ғой. Бірақ енді это не 100%, я не могу сказать. Мен айтам, ну да, вроде как, енді мұндай неден көре алмайсың ғой ол видеода. Бірақ қазір техника сондай не ғой мықты, олар могут определить видеодан. Видеодан можно определить. Техника-то вон какая. Почему қанша адамдарды міне стоп айтып жатыр қазір. Сен сол жерде болдың деп үйіне барып тауып бәрін апарып жатыр ғой сезонға. Білмеймін. Енді қазір мен талапым осындай, жаңа приказды кім берді, кім атты, сол адамды жазаласын. Болды енді басқа. Төлем төлесін? Я төлем, жанда. Компенсациясын төлесін. Ол компенсациясы 7000 деген не ол? 7 миллион деген. Өздері күніне 7 миллион ақшаны құртады. Сонда бізге 7 миллион ақшаны беріп құтылайын деп отыр ма? Соны мен түсінбеймін. Өмір бақи, мен бұл өмірде өмір сүріп келе жатқанша маған компенсация төлеп отыру керек бұл үкімет. Мінекей. Мен соны талап етемін. А то не бір тиынды береді, өздері ана бір күн обедінің өзі қанша тұрады. Өздері жаратқанда солай ғой. Керек жоқ бір нәрселерге жаратады. Сонда біз мінекей халық қазір пострадавший болып отырмыз. Біріншісі сол, енді бізге көңіл айтсын. Компенсациясын берсін, әр жағын енді өзіңдері. Сол. Мен енді тағы айтатым. Қазақ халқыма, қазақ халқы, сіздер осы кішкене бір үйлеріңізде қамалып отырмаңыздаршы. Болашақты ойланыз. Ешкімнен де қорқпаңыз. Сол мен қазақ халқын айтатын. Қорқпау ғой. Мінекей біздің батырлар шықты алаңға. Қорқпай, батыр болып шықты. А біз мінекей шықпай-ақ оғалып отырмыз. Вот сол өте қиын нәрсе болып тұр қазір. О кісі алаңға шығып елмен бірге болса, тірі қалады енді деп ойлаймын да. Жалғыз келе жатып атып тастаған болды. Вот соны мен ойлаймын. Не істейміз деп отырмыз енді. Түк өмір жоқ, 6 ай болды, не ұйқы жоқ. Ауру болдық. Нервтан аяғымыз жүрмейді. Қолымыз дірілдейді. Тіліміз байланып қалады, сөйлей алмай қаламыз. Не, биыл 60-қа келуші ме еді? 60-қа келді бірінші. Декабрьде келді, біне кім біліп еді, бір айдан кейін осындайға ұшырайтын. Көп ма? Болды енді айтатын, осы енді не айтатын. Міне, көпшілік тыңдап шықтыңыздар, тағы бір сол қаңтарда қырғыннан зардап шегуші, сонда қайтыс болушы Мұсабек Марат, және осының жолдасы қазір отырған Смағұл Айнаш. Мұсабек Марат және айтып отыр, ешқандай да теріс емес, өзінің адал еңбегімен жұмыс істеп табыс тауып отбасын асырап жүрген азамат, тіпті жоғары білімді болса да, сол білім системасындағы біздің бақтардың кесірінен сондай ортада жұмыс істегісі келмей, өзінің таза жүрегін былғағысы келмегендіктен мұғалімдік жұмысты тастап, өзі басқа жұмыспенен арасында аула күзететін, аула тазалайтын, немесе басқалар ремонт жұмыстарыменен айналысып, адал еңбекпенен күнімді көріп, адал еңбекпен отбасымды асыраймын деп жүрген азамат. Жаңа айтып өтті. Осындай азаматтарды міне оққа ұшырып өлтіріп отыр және оларды террористердің қатарына қосқысы келіп отыр. Бұлар террорист емес. Сондықтан осы террорист емес жай халыққа, елдің болашағына алаңдап көшеге шыққан жай халыққа терес деген жалын жауып отырған адамдар, тоқтатыңыздар. Ешқандай шетелден 20 мың терес келген жоқ, және оның келмегендігі қазір белгілі болды. Барлығы да мойындап отыр, ол өтірік болған. Ал енді сол
сонымен қоймай біздің ішкістер әлде де сол адамдарды, сол кезде қаза болған адамдар немесе сол кезде тұтқындалған адамдардың барлығын теріс қылып шығарудың, теріс қылып документ жасап, соларды қылмыстық шығарудың әрекетін жасап бағып жатыр. Және бұларға төлем төленбей жатыр. Біріншіден бұларға құн төлену керек. Қайтыс болған адамдардың барлығына құн төлену керек бірінші. Екінші, бұлардың барлығы жазықсыз деп жариялану керек. Осы сияқты қателіктер түзетілу керек. Болмаса, бұл мәселе бітпейді. Бүйтіп, өтірікпенен барлығын жылы жауап қана үркемелеп өткізіп жүрем деген ондай өтпейді. Себебі сан мың адамның қан төгіліп, сан мың адам түрмеде азапталып жатыр. Бұл тек қана жылы жауап алда ұсыратып өткізіп жүретін жағдай емес. Бұл өте үлкен жағдай. Яғни бізде ондайға жол бермейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, жазықсыз азаматтарымыз ақталсын, Қазақстанда әділдік орнасын.